Атырау облысы, Құрманғазы ауданы, Сафон ауылы, Қадыр Мырзали атындағы жалпы орта мектебінің 6 Б сынып оқушысы Батырбек Жанерке. Мұқағали Мақатаев, «Үш бақытым». Ең бірінші бақытым — халқым менің, соған берем ойымның алтын кенін. Ол бар болса, мен бармын, қор болмаймын, қымбаттырақ алтыннан нарқым менің. Ал екінші бақытым — тілім менің, тас жүректі тілімнен тілімдедім. Кей кейде дүниеден түңілсем де, қасиетті тілімнен түңілмедім. Бақытым бар үшінші — Отан деген. Құдай деген кім десе, Отан дерем. Оты сөнген жалғанда жан барсың ба, ойланбай ақ кел дағы отал менен. Түтін түтет, өт, өрбі, көгере бер, немерелер көбейсін, шөберелер. Жадыңда ұста, жақсылық күтпегейсің, от емес, оқ сұрасаң менен егер. Бақытым бар үшінші — алақанда. Мені мұндай бақытты жаратар ма? Үш күн нұрын төгеді аспанынан Атырау, Алтай, Арқа, Алатауға.